Германияның Кёльн қаласында әлемнің әр бұрышындағы қазақ диаспоралары бас қосып доп додасын өткізді. Ұлттық құрылтайға еліміздің атынан Алматы мен Астана командалары қатысты. Алматы топтық кезеңде Венадан 1-0 есебімен басым түсіп, Париж және Кёльн командасымен тең түсті. Нидерланд жігіттерімен болған ойында да жеңімпаз анықталған жоқ. Финалда Кёльн қаласының бірінші командасымен ойнады. Бұл кездесуде тең аяқталды. 11 метрлікте Алматы футболшылары мергендік танытты. 11 команда қатысқан турнирде Айбол Әбекен мергендігімен көзге түсті.